Сәлеметсіздер ме, балалар? Қалайсыңдар? Кім білгір арнасына қош келдіңдер. Бүгін сендерге есеп жастыратын боламын. Барлығы 28 есеп, қосу, азайту, көбейту, бөлу есептері аралас. Әр есепке 10 секунд уақыт беріледі. Ал, дайынсыңдар ма? Дайын болсаңдар, бастаймыз. 39, 7, 43, 69, 128, 63, 16, 26, 80, 11, 24, 162, 79, 19, 65, 306, 94, 25, 82. 172. 330. 268. 16. 67. 504. 37. 90. 36. Балалар, сіздерге ойынымыз ұнады ма? Ұнаса, арнамызға тіркеліп, лайк басып кетіңіздер.